лидеров бокса мирового. Очень успешно они выступили на чемпионате мира 2011 года. Итак, Адильбек Ниязымбетов первым выходит на ринг в красном углу, в красной майке, в красных шортах. Сегодня у него соперник, представитель Косово. Представитель Косово Арменд Шонкнач. Вот нам показывает боксера из Косово. Мы с вами его уже видели. Вот судя по лицу этого боксера, видны отпечатки, конечно же, его предыдущих поединков на мировом первенстве. Ну и мы ждем начала их очного противостояния. Серебряный призер чемпионата мира 2011 года, серебряный призер Олимпийских игр 2012-го, Адильбек Ниязымбетов, один из ярчайших боксеров сборной. Очень удачно, успешно выступал он на юношеском, на молодежном ринге. Чемпион Азии среди молодежи, ну и был такой очень успешный переход во взрослый бокс. Проиграл он в финале чемпионата Азии в этом году, к большому сожалению. Ну и, конечно же, будет Адильбек стремиться к медалям самого высшего достоинства на этом мировом первенстве. Ну, поскольку чемпионат мира проходит в Алматы, на родине, то, конечно же, зрители, болельщики, любители бокса казахстанские требуют только наивысшего результата от своих спортсменов. Сонымен қазір Әділбектің аяқ алысын тамашалаймыз. Әділбек осы әлем чемпионатында бір ғана жекпе-жек өткізді, жеңіспен аяқтады. Енді қарсыласы косовалық, тәуелсіздік алғандарына көп бола қоймаған елдің өкілі. Екі айналымнан сүрінбей өтіп, мінекей мақты қарсыласқа тап болды. Әділбекке қазір сенім білдіріп жатқан барша қазақ жанкүйерлері үлкен үмітпен қарайды осы жігіттің жолына. Айтулы додалардың барлығында күміс алған Әділбек алтын алар деген үміт бар, өзі де айтты бізде берген сұхбатында. Әділбек Ниязымбетов мінекей мықтап алды осы 81 келіде. Қазақстанда ең мықты екенін дәлелдеді. Және қазір біздің команда сапындағы атағы ең жоғары боксшы осы Серік Сәпиевтің, Серік Сәпиев кеткеннен кейін. Әділбектің соққыларын білесіздер, өте зілдей. Бір соққымен бір жекпе-жектің тағдырын талай мәрте шешкен. Мінекей қазір ашық айқасқа көшіп кетті. Осы әлем чемпионатында барлығы Әділбек алтын аладау деп ойлаған Азия чемпионатында. Дегенмен де, әріптесі сіздерге айтты, финалда өзбек боксшына жол беріп қойды. Ал сол өзбек боксшысы жарысты әлі де жалғастыруда. Міндетті түрде, егер қос боксшы өтіп жатса, сол алдағы жартылай финалда жол қалуы мүмкін. Әділбек қазір бұрышқа қарай қарсыласын әкеп соққының асын алмақ ойда болды. Бірақ қарсыласы ол жерден сатылып шығып кетті. Бізде ең көп салмаға ауыстырған боксшылардың бірі осы Әділбек Ниязымбетов. Соны да айта кетуіміз керек. Басында 64-те болды, одан 69 келі салмақ дәрежесіне ауысты. Одан 75-ке барып 81-ге қазір нықтап тұрды. Яғни ересектер арасында осылай 4 салмаға ауыстырған еді. Ең сәттісі осы 81 болды. Өз орнын тапты. Яғни 75-те аса жолы бола қойған жоқ. Ал 69-да білесіздер, ол кезде Серік Сәпиев өнер көрсететін. Сондықтан да 69-ға көп тұрақтаған жоқ. Бірден Ниязымбетов 75-ке кетіп, сол 75-те 1-2 жыл көлемінде өнер көрсетті.
адамдар сәтсіз болып жатты. Қазақстан чемпионатында да ұтылды 81-ге ауысып. Енді сол салмақтың нағыз көшбасшысы осы боксшы. Бірінші кезең артта қалды. Әлі де өзінің бойындағы қырларын Әділбек көрсетті деп айта алмаймыз. Алда екі кезең бар, сол кезеңде паш етер біздерге. Негізі ең бір әдемі өнер көрсетіп атқан боксшыларымыз бірі осы Әділбек Ниязымбетов болса, екіншісі сол Жәнібек Әлімханұлы. Яғни дүйім жұрттың көңілінен шыққан бәсекелер осы жігіттердің өткен жекпе-жектері ерекшеленеді өзі қос боксшы өзгелерден. Неге қазір сабырлықпен Мырзағали Айтжанов шәкіртіне ақылын айтуда. Марат Жақын болса екінші кезеңге шәкіртін дайындауда. Сонымен екінші раунд. Итак, второй раунд поединка. Андрей Ниязымбетов, Армен Ксвончнач из Косово. Подопечные Марата Джакиева. Это, конечно же, большая находка для любого тренера. В прошлом сам великолепный боксер Марат Джакиев, но стал хорошим тренером. Сразу два его подопечных представлены в сборной страны. Вот как идет вперед, сейчас бросается косовский боксер. Адильбек же сдерживает своего противника на дистанции. Традиционно в правосторонней стойке работает наш боксер. Очень высоко вперед вытягивает он переднюю правую руку. Ну и нацелен на хороший акцентированный удар Адильбек Ниязымбетов. Джеб работает неплохо. Ну и левый прямой у Адильбека также на хорошем уровне поставлен. Вот снова работа передней рукой, передней правой. Так вот прощупывает дистанцию. Наверное, где-то пытается сделать себе задел для нанесения или для развития атаки. Вот снова здесь передней правой рукой. Нет, здесь, конечно же, падает косовский боксер не от удара Адильбека. Поскользнулся. Об этом сразу же сигнализирует рефери в ринге. И снова на дистанции. В принципе, тот бокс, который любит Адильбек и который приносит ему успех на крупных турнирах. Пытается как-то боксер из Косово сейчас полезть в атаку, в ближний бой. Нет, он здесь размашисто, но не точно пробивает Арменд. Эти удары очень четко видит Адильбек Ниязымбетов. Ну и, конечно же, не дает он своему сопернику вариантов для развития и продолжения тех попыток атак, что сейчас пытается провести боксер из Косово. Канатом поджимает Адильбек своего соперника. Конечно же, по первым двум раундам Адильбек, наверное, смотрится все-таки получше за счет той работы с дистанции, которую он с самого начала поединка себе поставил. Вот Арменду, боксеру из Косово, пока тяжело дается разорвать дистанцию, пройти в ближний бой. Армия казахстанских болельщиков на трибуне в большом количестве. Ну, знаете, к решающим схваткам мирового первенства все больше и больше количество болельщиков подтягивается на трибуны. Такой ажиотаж среди любителей бокса, которые хотят попасть в зал
Дворца спорта имени Балуана Шулаха и поддержать наших спортсменов, ну и поболеть в целом за красивый бокс, который показывают спортсмены со всего мира, участвующие здесь. Итак, третий раунд, заключительная трехминутка этого поединка. Снова начинается он с дальней дистанции. Адильбек сдерживает атакующий порыв своего соперника. Вроде как пытается сейчас боксер из Косово пробиться, войти в ударную зону Адильбека. Но, мне кажется, делает ставку сейчас сам Армен. Ну и наверняка подсказывает ему тренерский штаб о том, что нужно как можно чаще пытаться разорвать дистанцию и поработать в ближнем бою. Но пока мы со стороны косовского боксера не видим работы по корпусу, только лишь с прицелом в голову. И я думаю, Адильбек очень четко читает, конечно же, своего противника и не дает Арменду маневров для развития атаки. Қазақ жанкүйерлері көріңіздер, ерекше ықыласпен, ниетпенен Әділбекке жанкүйер болуда қазір. Үзіліс орын алған еді. Бір жағдайлармен қазір тура соққысы дарырды қарсыласына. Енді Әділбек қалған минуттарда өте белсенді өткізсе дұрыс еді. Өйткені жанкүйерлер одан сондай әдемі ойын өрнегін күтеді. Әділбек алға ұмтылса енді, иә. Куба емес, немесе ресейлік украиндық боксшылар емес, әйтпесе Беншабла емес, косовалық боксшыны айқын ұтуын керек, айқын. Жанкүйерлер осыны талап етеді Әділбектен. Бұл жерде Ниязымбетов керісінше еш асықпай, ақырын ғана жүріп, анық басып бокстасуда. Мүмкін алдағы кездесулерін ойлап жатқан шығар. Көп күш жұмсамау мақсатында. Үстіп жүріп ақ. Жеңіске жетем деп ойласа керек. Кім біледі енді? Әйтпесе, нағыз тегеуірінде боксшының бір осы Әділбек қой. Ең сондай керемет жекпе-жектерін ұсынған бізге. Әлі де осы күнге дейін Ниязымбетовтың өткізген жекпе-жектері ел аузында жүр. Бүйірден ұрып, бауыр жақтан ұрып, талайын құлатты ғой, сұлатып түсірді. Сол Әділбек осы жекпе-жекте де косовалықты айқын ұтады деп ойлағанбыз. Дегенмен де бұл ойынымыз шындыққа жанаспады. Бастысы Әділбек өз бапкерлерінің қойған тактикасын орындап бергендей. Қиналмастан қарсыласын тығырыққа тірей алды. Өзі де шаршап қалғаны көрді бақтыр. Қосылықта оңай болмағаны ғой, яғни. Әділбек Ниязымбетовке қазір жол беретін болса косоволық боксшы, оған айтар алғысымыз шексіз әрине. Өйткені ол өзінің бар мүмкіндігін осы шаршалаңда көрсете алды. Ең бастысы екі айналымнан сүрінбей өтті. Олимпиаданың, әлем чемпионатының күміс жүлдегерімен тіресе алды. Сонымен Әділбек Ниязымбетов бұл жекпе-жектің жеңімпазы атанды. Ширек финалға жолдама алды. Енді бізде кезекті тағы бір жекпе-жек болады. Оған дейін сіздер Әділбектің орындауындағы тамаша соққыларды қайталап көріп алыңыздар.